Осы Бакуге әріптесіміз Вела Шабандос Ернат Қашқыновты аттану керек еді. Қазір ол Ақтау қаласында. Бірақ Әзербайжан жағы шекараны жауып тастаған. Ал Ернат қыркүйекте Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай ұлы ағартушының туған жері Ақкөлден Түркияға шыққан. Сөйтіп 3000 шақырымды артқа тастады. Жоспар бойынша ол теңіз порты арқылы Әзербайжанға өтуі тиіс еді. Дегенмен шекараның жабық болуына байланысты бағытты өзгертуге тура келді. Енді Ернат Грузияның Кутаиси қаласына ұшақпен жетіп, веломарафонын әрі қарай жалғастырады. Әзербайжанның пароммен өтуге тоқтау салынған, тыйым салынған және құрлық шекарасы жабық. Сондықтан мен әрі қарай бағытымды өзгертіп, осы Ақтаудан Грузияның Кутаиси қаласына дейінгі ұшаққа билет алдым. Құдай қаласа осы 8 қазанда Кутаисиға дейін ұшақпен барып, әрі қарай белсветке отырып, әрі қарай жалғастырам. Бағыт Кутаисиге ауысуы себепті жолда бір шама қысқарады. Алайда Ернат әу баста жоспарлаған 5555 шақырымды Түркияда толықтырамын дейді. Жалпы велошабандоз бұл сапар арқылы Ахмет Байтұрсынұлының өмірі мен қызметін насихаттап, ел тарихын дәріптеуді мақсат етіп отыр. Соңғы меже Түркияда жатқан Мұстафа Өзтүріктің басына барып Құран бағышты. Осыған дейін ол 30-дан астам мұражаймен танысып, ондағы тарихи жәдігерлерді әлеуметтік желіде жариялады. Қазір велошабандоздың саяхатын мыңдаған адам күнделікті бақылап отыр. Осы 3000 шақырымның ішінде темір тұлпардың 3 камерасы жарылып, шынжыры үзілген. Қазір ол Ақтауда велосипедін жөндетіп жатыр.